Жергілікті жерлердегі инфрақұрылым мен тұрғын үй саласын жаңғыртуға мемлекет қазынасынан жыл сайын миллиардтаған қаржы бөлінеді. Ал оның дұрыс жұмсалып, нысандарды уақытылы пайдаға беру атқарушы биліктің міндеті. Осы және басқа да бағдарламалардың қалай орындалып жатқанын білу үшін кеше ғана мәжілістің бірлескен отырысын өткізген депутаттардың алды бүгін сайлаушылармен кездесе бастады. Депутат Серікбай Нұрғисаев Алматы облысындағы Ақсу, Сарқан және Алакөл аудандарында болып, бірқатар әлеуметтік нысандардың құрылыс қарқынымен танысты. Ақсу ауданында инфрақұрылым жүйесі әбден ескірген болатын. Иесіз үйлер мен қараусыз қалған әлеуметтік нысандар Жансүгіріп кентінің көркін бұзып тұрған. Енді сол нысандар қайта қалпына келтіріле бастады. Аудандық аурухананың жанындағы бұл ғимаратта талай жыл бос тұрды. Биыл облыстық қазынадан оған 90 миллионнан астам теңге бөлініп жөнделіп жатыр. 250 орындық күндізгі бөлім ретінде жұмыс істейтін емхана биыл қыркүйекте пайдалануға берілмек. Әлеуметтік нысандармен қоса иесіз қалған көп қабат үйлерді қалыпқа келе бастады. Облыстық қазынадан 260 миллион теңге бөлініп, аудан орталығында бір үйге жөндеу жүргізілуде. Ол аяқталған соң баспана базынасын тартып жүрген отбасыларға беріледі. Бұл енді қазір мына жерде 50 пәтерлік үй, 50 пәтердің 25 пәтері 4 бөлмелік, қалған 25-і 3 бөлмелік үйлер. Бірінші жаңағы дәрігерлерге, жаңағы мұғалімдерге, жаңағы бюджеттік сферада істеп жүрген кісілерге беріледі. Ал 60 пәтерлі мына екі үйді жеке инвесторлар өз қаражаттарына қалпына келтіріп жатыр. Бір қызығы, талай жыл қараусыз қалған үйлер соттың шешімі арқылы аудандық коммуналдық меншікке алынып, инвесторларға берер кезде кейбір пәтерлердің иесі пайда болған. Сондықтан коммуналдық сала мамандары мәжіліс депутаты Серікбай Нұрғисаевқа тұрғын үй қатынастары туралы заңның кейбір тұстарына тезірек өзгеріс керек екенін жеткізді. Ал аудандағы кәсіпкерлер Еуразиялық экономикалық одақтың жұмысы туралы сұрады. Біз бүгін осы үкімет болып парламентте талқыға салып атқан, қайтадан қарап заңға өзгеріс кіргізіп атқанымыз осы шыққан өнімімізді біз сақтап, сол біздің бәсекелестікке шыдай біліп, сол біздің Евразиялық одақ кеңістігінде барып, өз тұтынушысын тауып, солардың қаржысын елге және сол өнімді шығарып отырған кәсіпкерлерге әкеп беру керек. Өйткені елбасы бастап мемлекет, үкімет, парламент кәсіпкерлерді толық қолдауға дайын тұр. Аудан активімен кездесуде депутат парламентте жаңадан қабылданған заңдармен талқыланып жатқан жобалар туралы да баяндап берді. Олжас Керейхан, Олжас Байбосынов, Алматы облысынан.